муниципалдық телеарна тілшілері әзірлеген жаңалықтар топтамасымен таныс болыңыздар. Студияда Эльмира Садуақасова, кеш шары қалдағы хабарымыздан көретіндеріңіз. Жаңа оқу корпусы, инфекциялық және көп салалы аурухана, өңір башысы Құмар Ақсақалов облыс орталығындағы құрылыс жұмыстарымен танысты. Ережені елемегендер жауапкершілікке тартылды. Өткен демалыс күндері Петропавлдағы қос мейрамханада той өткізгендер анықталды. 42 шақырымды еңсерді, көшет екті. Шаһарда табиғатты аялап, салауатты өмір салтын ұстанатын жандардың қатысуымен экомарафон өтті. Аграрлы өлкеде аграрлық университет солтүстік Қазақстанда тағы бір жоғарғы оқу орны бой көтеруі мүмкін. Әкімдік тарапынан жасалған бұл ұсыныс қазір үкіметте қаралып жатыр. Ал Қозыбаев университетінің жаңа корпусы келесі жылы қолданысқа берілмек. Заманауи ғимаратты тұрғызуға ел бюджетінен 7 миллиардтан астам қаржы бөлініпті. Бүгін учаскедегі шаруаны өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов қадағалап қайтты. Аймақ басшысы сондай-ақ 200 орынға шақталған инфекциялық аурухана мен халықаралық стандарттарға жауап беретін көп бейінді емдеу мекемесінің құрылысымен де танысты. Жергілікті университетке тиесілі жаңа корпустың құрылысы ағымдағы жылдың маусымында бастау алды. Учаскеде 35 адам еңбектенуде. Қазір жұмысшылар нысанның іргетасын қалап жатыр. Ғимараттың аумағы 22 мың шаршы метрді құрамақ. Заманауи корпустың сәулет дизайны мен жабдықталуы егжей-тегжейлі ойластырылыпты. Сыйымдылығы 1500 адамды құрайтын оқу орны елдегі алдыңғы қатарлы университеттердікімен бірдей болмақ. Білім министрлігінің позициясы бойынша жоғары оқу орындар, университеттер өздерінің ғимараттарын өзінің қаражатына салу керек деген талап бар. Бірақ дегенмен де елбасының тапсырмасына сай үкімет арнайы республикалық бюджеттен қаражат бөліп, біздің университетімізге осындай корпусты салайын деп отырмыз. Өңірде теңдесі жоқ жоба құны 7,1 миллиард теңгені құрайды. Қомақты қаражаттың бір бөлігі 73 бірдей лабораторияның жабдықталуына қарастырылып отыр. Ғылыми жұмыстарды жүргізуге арналған бұл кабинеттерге техниканың барлығы Жапония, Германия мен ақш сынды елдерден алынбақ. Лаборатория, яғни научный исследовательский. Бұл қарапайым оқу зертханасы емес. Лабораториялар өңірдің экономикасына қажет, ғылыми жұмыстарды жүргізуге бағытталатын болады. Мәселен, аграрлы саладағы зертханаларда топырақтың құнарлығы, жемнің сапасы, ал техникалық кабинеттерде машина жасау мен көлік құралдары зерттеледі. Медициналық блок толығымен екі қабатқа жайғастырылады. Университеттің жаңа корпусы жергілікті студенттердің санын тіптен арттыруға септеспек. Бүгінде солтүстік қазақстандық түлектер бұрынғыдай шетел асуға ұмтылмайды. Себебі сапалы білімді облыс орталығында да алуға болады. Нысан қолданысқа тапсырылғаннан кейін жоғарғы оқу орны тағы 10 мың студентті қабылдай алады. Жастарға енді жатақхана қажет. Бүгінде тапшылық 1600-ге жуық орынды құрайды. Жатақхананың құрылысы басталды биыл. Жылдың аяғына дейін бітіп қалады. 306 орны бар жатақхананың құрылысы жалғасуда. Және де осы оқу корпусының қасында тағы да бір жатақхананы саламыз деген бір жоспарымыз бар. Мұнымен білім саласындағы елеулі өзгерістер бітпейді. Қазір жергілікті әкімдік үкіметпен бірігіп аграрлы университет ашуды ойластырудан. Ауыл шаруашылығы саласы қарқынды дамып келе жатқан өлкеде мұндай жоғарғы оқу орны керек-ақ дейді өңір жетекшісі. 7/24 hizmet veren erişkin acil ve çocuk acil servisleri, 19 tam donanımlı ameliyathane. Бұл да өңір үшін маңызды әрі ауқымды жобалардың бірі. Халықаралық стандарттарға жауап беретін аурухана халық игілігіне 2022-де тапсырылады. Емдеу мекемесі қалтқысыз жұмыс істемек, медициналық кешенде азаматты тексеріп, диагнозын анықтап, қайтадан аяққа тұрғызу циклі қарастырылған. Бұл науқастарға арналған 2 орындық палата, жеке теледидар, кішігірім тоңазытқыш пен көп функционалды төсек. Соңғысы бірнеше батырмамен жабдықталған, жағдайын ушығып кетті ме, біреуін басасын. Бірер сәттен соң көмекке ақ халатты келеді. Вода где-то не идет. Лампочка перегорела. Емдеу мекемесінде кол орталық жұмыс істейтін болады. Ол медициналық кешеннің жүйесін толықтай басқарады. Яғни су ақпай, жарық сөніп қалса мамандарға хабар беру керек. Бүгінде бұл шаруамен біздің бөлім меңгерушілері айналысып жүр. Бірақ дәрігер көңілін, уақытын мұндай ұсақ түйектерге бөлмеуі тиіс. Иә, ауруханада тек науқастың жайы ғана емес, дәрігерлердің де жұмысына тиісті жағдай жасалынақ.
Врачи с собой. Бізде дәрігерлер тамақтарын өздерімен тасиды, астарын тез-тез өз бөлмелерінде ішеді. Ал жаңа ауруханада ақ халаттыларға арнайы асхана қарастырылған. Ұзын сонар кезек қалыптаспайды, себебі мамандардың ауқаттануына арнайы уақыт бөлінеді. Медициналық кешеннің құрал-жабдықтарына да тоқталмай етуге болмайды. Аурухана екі компьютерлік томограф, екі рентген аппаратпен қамтылады. Басысы мұнда онкологияны емдеуге арналған желілік жылдамдатқыш орнатылмақ. Қазір мұндай қондырғы тек Нұр-Сұлтан мен Алматы қалаларында бар. Сәйкесінше ем алу үшін жерлестеріміз өзге шаһарларға, тіпті шетелдерге кетіп жатады. Елді мекендерден шұғыл санавиация арқылы әкелінетін науқастардың жеткізу уақыты да едәуір қысқармақ. Нысан аумағында тікұшақты қондыруға арналған алаң салынады. Ету қажет медициналық қызметтердің барлығы тұрғындарға медициналық сақтандыру аясында тегін көрсетілмек. Терапевтический профиль один корпус будет. Ғимараттың бір жақ қанатында терапевтік, екіншісінде хирургиялық корпус орналасады. Үшінші және төртінші блок онкологиялық және кардиологиялық болып бөлінеді. Аурухананың дәл ортасында ота жасау және жан сақтау бөлмелері шоғырланбақ. Ең алдында диагностикалық бөлімше орналасатын болады. Көшенің аржақ бетінде су жаңа инфекциялық аурухана тұрғызылуда. Құрылыс дәл осындай жобаны еліміздің 3 мегаполисінде іске асырған BI Group компаниясына жүктелген. Жұмысшылар ғимарат қаңқасының 70%-ын тұрғызып, ішкі өңдеуге көшкен екен. 200 орынға шақталған нысан, ИВЛ аппараттары, оттегі концентраттары және компьютерлік томографпен қамтылмақ. Ғимарат нормаға сай, таза және лас аймаққа бөлінеді. Әрі мұнда дезинфекциялық камера орнатылады. Ол дегеніміз жедел жәрдем мамандары олардың құрал-жабдықтары мен көліктері жаңа шақыруға шықпас бұрын толық зарарсыздандырудан өтеді. Европейские страны. Қазір Европа елдері карантин шараларын күшейтіп жатыр. Пандемия көршілес Ресейде де қайта бас көтеруде. Сондықтан біз де бұндай сценарийге дайынбыз. Қажет болса 24 сағаттық ішінде төсек орындардың санын 1,5 есеге арттыра аламыз. Дәрігерлер сақадай сай, препараттардың қоры жасақталды. Одан бөлек өңірдегі ИВЛ аппараттары мен оттегі концентраттарының саны 3 есеге дейін көбейген. Эльмира Сыдуақасова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Өткен демалыс күндері облыс орталығындағы Эмират пен Созвездия мейрамханаларында той өткен. Нысандардың әрқайсына 100-ден аса адам жиналып, көңіл көтеріпті. Мұны тәртіп сақшылары әшкере етті. Мамандар әкімшілік кодекстің 425-ші бабына сәйкес мейрамхана мен той иелеріне қатысты іс қозғады. Еске сала кетейік, пандемия кезінде халықтың жаппай жиналуына қатаң тыйым салынған. Бұдан бөлек құқық қорғаушылар сенбі, жексенбі күндері шаһарда түнгі 12-ден кейін жұмыс істеген екі саунаны анықтады. Жалпы облыс бойынша қыркүйек айында карантин талаптарын бұзудың 99 фактісі тіркелген. Солтүстік Қазақстан облысында қару жедел алдын алу іс-шарасы өтті. Үш күнге созылған шара барысында тәртіп сақшылары қару-жарақ иелерімен жүздесіп, құжаттарын тексерді. Мұның нәтижесінде заңсыз айналымнан 72 дана қару алынды. Толығырақ облыстық полиция департаментінің көмегімен әзірленген бейне материалда баяндалады. Здравствуйте. Старший инспектор отделения по контролю за оборотом гражданского и служебного оружия, старший лейтенант Полежан Магомбетов. Плановая проверка в рамках ОПМ АФРУ. Пришел проверить вас по соблюдению требований правил хранения оружия. 800 полицей, қару жедел алдын алу шарасына осынша тәртіп сақшысы жұмылдырылды. Солтүстік қазақстандық мамандар үш күнде 2000-нан аса адаммен жүздесіп, олардың аңшылық қаруларын тексерді, түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Акция барысында тіркелмеген дүниелер де анықталды. Мысалы, құқық қорғаушылар тұрғындардан тиісті құжаттары жоқ 70-тен аса қару тәркіледі. Шара кезеңінде 172 қару иесі тексеріліп, 8 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Оның ішінде 6 адам Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 486-шы бабы және 2 адам 484-шы бабы бойынша жауапкершілікке тартылып, олардан 12 дана тегіс ұңғылы қару алынған. Егер де сіздерде кез келген қару айналымын бақылау бойынша сұрақтар туындаса, Петропавл қаласы Жұмабаев көшесі 118 мекенжай бойынша азаматтық және қызметтік қару айналым бақылау бөліміне мәлімет алу үшін жүгінуіңізге болады. Сондай ақ үйіңізде құжатсыз жатқан немесе туған туыстан қалған қару болса, оны полицейлерге тапсырған жөн. Мамандарға 102 нөмірі бойынша хабарласа аласыздар. Бердімұрат Баймұқан, Солтүстік Қазақстан облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.
Өткен аптада өңір аумағында 18 өрт оқиғасы тіркелді. Салдарынан бір адамды күйік шалды. Қазір ол ауруханада ем қабылдап жатыр. Бұл туралы облыстық төтенше жағдайлар департаментінде өткен брифинг барысында айтылды. Сюжетке назар салайық. 25-ші қыркүйек күні Мағжан Жұмабаев ауданындағы Писаревка селосында қызыл жалын бас көтерді. Мұнда күндізгі 11-лер шамасында екі пәтерлі тұрғын үй отқа оранды. Тілсіз жау шарпыған аумақ 35 шаршы метрді құрайды. Өрттен баспана иесі зардап шекті. Ол төтенше жағдай кезінде мас күйде ұйықтап жатыпты. Бұлай қаласындағы 73-ші жылғы тұрғыны әкелінді. Өрттен ол бас күйген және екі қолы күйген, жарақат алған отты. Қазіргі таңда ол хирургиялық бөлімде ауруханада емделіп жатыр. Қазіргі таңда өрттің шығу себебі анықталып жатыр. Жалпы жыл басынан бері облыс аумағында 479 өрт оқиғасы тіркелген. Олардың басым көпшілігі облыс аумағында орын алыпты. Жылдың басынан бастап 35 адам қаза тапты. Соның ішінде 5 балалар. Былтырғы жылмен салыстырсақ, өрттің көбеюі анықталып жатыр. Көбеюі аптаның ішінде. Бірақ жылдың басынан қарасақ, жылдың басынан өрттің саны 4%-ға азайған. Айта кету қажет, өрт оқиғасы көбінесе жеке тұрғын үй секторында орын алады. Оның негізгі себебі тұрғындардың отты дұрыс қолданбауы, дейді мамандар. Алтынай Қазиқан, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Аққайың ауданда кәсіпкерлік саласы дамып келеді. Биыл мұнда 42 белсенді жан мемлекеттік бағдарламалар арқылы 1 миллиард теңгеден астам несие рәсімдепті. Қарыз ақшаға жерлестеріміздің бір бөлігі бизнес бастаған, екінші жартысы істерін кеңейткен. Кәсіптерін өрге домалатқан жерлестеріміз бен арна тілшілері арнайы барып тілдесіп қайтты. Сюжетке назар аударайық. Сергей Векерле 28 жаста. Ол бизнес саласына осыдан 2 жыл бұрын аяқ басты. Қазір азаматтың Аққайың ауданының орталығы Смирново селосында көтерме сауда дүкені бар. Жерлесіміз ауыл тұрғындарына тауарды арзан бағада сатамын дейді. Бастапқы кезде қиын болды. Өйткені тауар жеткізушілердің көбі азық түлікті төмендетілген бағамен бергісі келмеді. Олар арзандатылған дүниелеріміз тез сатылмай, дүкенде тұрып қалады деп ойлады. Бірақ біз сөредегінің барлығын саудалап, серіктестерімізге ісіміздің алға басатындығын дәлелдедік. Бүгінде тапсырыс қабылдаушы жандардың саны артып келеді. Алғашқы кезеңде дүкен шағын ғана болыпты, ал қазір нысан біраз жерді алып жатыр. Ғимараттың ауданын кеңейту үшін азамат мемлекеттің көмегіне жүгінген екен. Жерлесіміз осыдан бір жыл бұрын төмендетілген үстемақымен 6 миллион теңге несие алған. Бұл ақшаға сауда орнына жөндеу жүргізіп, қажетті құрал жабдықтарды сатып алған. Дүкенге ағайын жиі келеді. Олар мұнда азық түліктің бағасы қалтаға қақпайды дейді. Бәрін осы жерден аламыз. Барлық нәрсені. Керек нәрсенің бәрін осы жерден табамыз. Бағалары бәрі арзан, жақсы. Өте ыңғайлы, қалаға барудың қажеті жоқ. Азық түлік алу үшін осында ғана келемін. Ақырын жүріп анық бас, еңбегін кетпес далаға дегендей, Сергей өз мақсатына біртіндеп жетпекші. Ол бүгінде дүкенде сатылатын тауар түрлерін көбейтуде. Ал алдағы уақытта нысанның маңына балалар алаңқайын тұрғызғысы келеді. Смирново селосындағы мейрамханада былтыр өз жұмысын бастады. Оны Тілеген Хамзин есімді азамат ашты. Ауылда кәсіп бастауға жерлесіміздің қалтасындағы қаражат жетпепті. Сондықтан 5%-дық үстемақымен несие рәсімдеген екен. Пандемияға байланысты қазір мұнда ауқымды іс-шаралар өткізілмейді, бірақ жұмыс жүріп жатыр. Мейрамхана өкілдері тапсырыс бойынша адамдарға тамақ жеткізеді. Ас мәзірінде көрсетілген кез келген тағамды жеткіземіз. Ауылдағы ағайын жаңа қызмет түріне үйренгенше тамақты тегін жеткізіп тұрдық. Қазір азаматтар бұл қызмет үшін қосымша 500 теңге төлейді. Ол үшін арнайы көлік сатып алып, жүргізуші де жалдадық. Барлық санитарлық талаптарды сақтаймыз. Қауіпсіздік бірінші орында. Бүгінде қоғамдық тамақтану орнында 10 адам жұмыс істейді. Жалпы биыл Аққайың ауданында 42 кәсіпкер мемлекеттік бағдарламалар арқылы 1 миллиард теңгеден астам несие рәсімдеп бизнес бастаған, немесе ісін кеңейткен. Бүгінде олардың басым көпшілігі ауыл шаруашылығы, қызмет көрсету салаларында табысты еңбек етіп жатыр. Бердімұрат Баймұқан, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.
Облыс орталығындағы жылу трассаларының бірі бұзылған, осының салдарынан Кеншімбаев көшесінде тұратын 500 Петропавлдық ыстық сусыз және жылусыз отыр. Жергілікті билік олқылықты түзетуге әзір, бірақ тиісті жұмыстарды жүргізуге жеке тұрғын үй иесі рұқсат бермеуде. Мәселенің мән-жайын әріптесім баяндасын. Татьяна Бесмельцева Кеншімбаев көшесінде орналасқан 24-ші үйде тұрады. 67 жастағы зейнеткердің сөзінше баспанада 2 айға жуық ыстық су жоқ. Оған қоса жылу да берілмепті. Қазір нәзік жанды мен оның жолдасы мынандай жылыту қондырғысы арқылы пәтер ішін жылытып отыр екен. Одан да пайда шамалы. Мен бірінші қабатта тұрам, баспанамыз жоғарыда орналасқан пәтерлерден әлде қайда суық. Сондықтан жылыту қондырғысын қолданамыз. Бірақ құрылғы тұрғын жайдың ішін аса жылытпайды. Әрі біраз электр энергиясы кетеді. Жақын арада жылу мен ыстық судың берілгенін қалаймыз. Әйтпесе азын-аулақ зейнетақымыздың басым бөлігі коммуналдық төлемдерге жұмсалатын болады. Бұл жалғыз Татьяна Бесмельцеваны ғана емес. Осы үйде тұратын 500-ге жуық адамды толғандыратын өзекті проблема. Мәселенің мән-жайын жіті баяндайық. Осыдан 2 ай бұрын баспананың маңындағы жылу трассасы істен шығыпты. Құбырларды жөндеуге болады, дейді жауапты мекеме өкілдері. Бірақ қалыпқа келтіру жұмыстарын жүргізуге көп қабатты үйдің дәл жанында тұратын жеке сектор иесі рұқсат бермей отыр екен. Жылу трассасы менің үйімнің аумағында орналасқан. Нақтырақ айтсам, жердің асты арқылы өтеді. Ол қазіргі таңда жұмыс істеп тұрған жоқ. Жөндеу жүргізуге қарсымын. Неге десеңіздер, іске жауапты мамандар құбырды жер үстіне шығармақшы. Ал мұндай шаруа атқарылса, ауламның көркі бұзылады. Әрі құбыр жүріп тұруға кедергі келтіреді. Бұл ретте айта кеткен жөн, Сергей Мазур құбырды басқа жерге ауыстыруға қарсы емес. Бірақ Петропавл жылу желілері серіктестігіне қойған талабы бар. Оны бізге әңгіме барысында жауапты мекеме өкілдері мәлім етті. Азамат ай сайын 180 мың теңге төлеуді талап етіп отыр. Бұл сомма қолымдағы құжатта көрсетілген. Осынша ақша төленіп тұрса, жерлесіміз жылу трассасын аулаға шығаруға да, басқа жерге ауыстыруға да қарсы емес. Біз мұнымен келіспейміз. Қазір мәселе сотта қарастырылып жатыр. Бірақ іс ұзаққа созылады. Мәселе осында. Іс ұзаққа созылып кетсе, арнамызға шағымданған петропавлдықтар әлі біраз ыстық сусыз, жылусыз отырады деген сөз. Сондықтан проблеманы жедел шешу қажет. Сол үшін Петропавл жылу желілері серіктестігінің өкілдері мен Сергей Мазур сенбі күні қалалық әкімдікте кездесіп, проблеманы біржақты етуге келісті. Алайда Сергей Мазур кездесуге келмепті. Қазір жергілікті билік мәселені шешу жолдарын ойластыруда. Жанна Бисенова, Жұлдыз Бекер Мұқанов, муниципалдық телеарна. Он сегіз күнде, 18 қала Қазақстанда 760 грин километр экомарафоны өтіп жатыр. Оны ұйымдастырушы жандар бүгінде еліміздің облыстарын аралап, орталықтарда 42 шақырымға жүгіруде және көшет отырғызуда. Мұндай шара жексенбі күні Петропавлда да жалғасын тапты. Оған салауатты өмір салтын ұстанатын жергілікті тұрғындар белсенді қатысты. Тақырыпты әріптесім Маржан Қасымбек сабақтасын. Талдықорған, Өскемен, Семей, Павлодар, Қарағанды, Нұрсұлтан және Көкшетау. Экомарафон қатысушылары 7 күн ішінде осы қалаларды артқа тастап, жексенбіде Петропавлға да жетті. Сағат таңғы 7:30. Бұл уақытта алматылық үш азамат шаһардың орталық алаңында тұр. Оларға жүгіруді жаны сүйетін солтүстік қазақстандық қыз-жігіттер қосылуда. Ол жайлы менің жақын досым маған Instagram парақшасын жіберген олардың осындай марафон болып жатқанына, күнде 42 километр жүгіріп, 18 күн ол өте қиын нәрсе, оған өте осындай мықты дайындық керек. Ең алдымен өзім ең көп жүгірген 21 километр жарты марафон. Ал осындайды көріп, мен енді қуанғанымнан келіп тұрмын. Что, Петропавловск, вы готовы? Да! 5, 4, 3, 2, 1, Көп ұзамай эко-марафон басталып та кетті. Акцияға қатысушылары ең алдымен Конституция көшесі бойымен жүгіріп өтіп, Нұрсұлтан Назарбаев көшесіне бұрылды. Бастапқыда топтың қарқыны баяу болды. Бірақ уақыт өте марафоншылардың жылдамдығы артты. Ережеге сәйкес олар әр 7 шақырымнан соң 30 секунд демалулары қажет. Бұл проекттің ең басты мақсаты халқымыздың, еліміздің көңілін экологияға аудару. Өйткені Қазақстанда экологиялық проблема жоқ, қалалар жоқ. Әр марафонда көп адамдар қасымызға поддержка беріп көмектесті, қасымызда жүгіріп өтті.
3 сағат болмай марафон қатысушылары 42 шақырымды еңсерді. Шара соңында олар оқушылар сарайы мен Динамо дене шынықтыру және спорт қоғамы ғимаратының жанына көшет отырғызды. Экологиялық сұрақ өте өзекті. Өйткені денсаулығың мықты болсын, бай бол, кедей бол, ақылды бол, образованиясыз бол. Біз бәріміз бір ауамен демаламыз. Бұл сұрақтан ешкім қашылмайды. Ертен балаларымыз, немерелеріміз жақсы таза Қазақстанда өссін деп ойласақ, оны қазір ойлау керек. Содан халқымыздың әр адамы ертен бір бұтақ талдан отырғысы, ол қиын емес. Ғалым Чуашев, Дмитрий Ким және Айдын Садибековтар, әуесқой спортшылар. Олар 18 күнде 18 шаһарды аралап, 42 шақырымдық эко-марафон өткізбекші. Жігіттер бүгін шараны Қостанай қаласында ұйымдастырды, ал ертең Ақтөбеге жол тартпақ. Маржан Қасымбек, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Сыбайлас жемқорлық біз үшін емес, дәл осындай атаумен адалдық алаңы жобалық кеңсесі жалпы республикалық акция жариялады. Бұл ауқымды іс-шараның басты мақсаты әкімдер мен мемлекеттік органдарда қызмет ететін басшыларды адалдық, парасаттылық пен ашықтық қағидаларын ұстануға шақыру. Толығырақ келесі бейнематериалда. Бүгінде елімізде жең ұшынан жалғасқан жемқорлықты ауыздықтау мақсатында түрлі іс-шаралар қолға алынуда. Мысалы, жуырда сыбайлас жемқорлық біз үшін емес атты жалпы республикалық акция жарияланды. Оны адалдық алаңы жобалық кеңсесі ұйымдастыруда. Ерікті акциясының басты мақсаты қазіргі күндегі өзіміздің мемлекеттік органдардың және квазимемлекеттік сектордың басшылары өздері адалдық, парасаттылық ұстанымдарын ұстап отырып, халық алдында есеп беріп, өзінің сыбайлас жемқорлықпен күресу бағытында жасалып жатқан жұмыс туралы айтып, және бұқаралық ақпарат құралдары арқасында өздерінің жалақысы туралы мәлімет беру керек. Акция бәріне ортақ, оның аясында облыс, қала және аудан әкімдері, департамент, басқарма басшылары халық алдында қаншалықты ашық, мөлдір екендіктерін дәлелдейді. Яғни жұртшылыққа өздері жұмыстар жайлайтады, сұрақтарға жауап береді. Сыбайлас жемқорлық біз үшін емес деген ерікті акция барысында Қызылжар адалдық алаңы жобалық кеңсесінің жетекшісі мен жергілікті өзіміздің 14 ауданымыз бар ғой, солардың барлық әкімдеріне хат жолданған болатын, және жергілікті мемлекеттік органдар басшыларына да осы хат жеткізіліп, олардан қазіргі күнде бізге не керек? Олар өздері бұқаралық ақпарат құралдары арқылы өздерінің жалақысы туралы және сыбайлас жемқорлықпен күресіп жатқан қандай жұмыстары туралы немесе бейнеролик жасау ма, немесе жай ғана хатпен көрсетіп, бірақ бейнеролик жасап халыққа көрсеткені өте жақсы болады деп санаймын. Бұл акцияға бұқаралық ақпарат құралдары қатыса алады. Біз өз мүмкіндігімізді пайдаланып, халық арасында сауалнама жүргіздік. Солтүстік қазақстандықтар облыс, қала әкімдерін таниды ма? Жасап жатқан жұмыстарына қандай баға береді? Жерлестерімізді тыңдап көрейік. Қазір облыс әкімі бізде Құмар Ақсақалов, Ырғыбайұлы, қателеспесем. Жалпы қазір біздің қаламыз көркейді, өзгерді, жалпы сырты пішіні бәрі келбеті. Сондықтан да мен жаңада жұмыс атқарған деңгейін жақсы деп бағалаймын. Қала әкімінде, облыс әкімінде жақсы білемін. Атқарып жатқан жұмыстары өте жақсы деймін, өте жақсы деп ойлаймын. Себебі әлеуметтік жағынан да біздің облыс көтеріліп жатыр. Ауыл шаруашылығы болсын, мынау өнеркәсіп болсын, дамып келе жатыр. Елімізде республикалық сыбайлас жемқорлық біз үшін емес атты акция 9 желтоқсан, яғни халықаралық сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес күні аяқталмақ. Дана Сәлімқызы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Петропавлдық жас суретші Станислав Алерт облыс орталығындағы үйлердің бірін жаңа муралмен безендірді. Жерлесіміз көп қабатты нысанның тұтастай бір қабырғасына ақиық ақын Мағжан Жұмабаевтың суретін салды. Сонымен қатар «Мен жастарға сенемін» атты өлеңінің бір шумағын қазақ және орыс тілінде жазды. Бұл талантты жерлесіміздің алғашқы жұмысы емес. Станислав Алерт бұған дейін де суреттерімен жұртшылықты тәнті еткен болатын.
Әл-Фарабидің 1150 жылдық мерейтойына орай шахматтан халықаралық турнир ұйымдастырылды. Жеті рет өлшеп бір рет кесетін жандардың онлайн сайысына әлемнің 17 елінен 300-ге жуық адам қатысты. Додада облысымыздан неше шахматшы бақ сынады. Қазақстан құрамасы жүлдегерлер қатарынан көрінді ме? Толығырақ арна тілшісі Алтынай Қазиқан баяндасын. Саят Айдарбек халықаралық турнирге алғаш қатысып Қазақстанның намысын қорғады. Ол жеті жасынан шахмат ойнайды. Оқушыға ойдың жүйріктігі мен қолдың шапшаңдығын талап ететін ойынды асыл әжесі үйретіпті. Талай жылдық тәжірибенің арқасында Саят бұған дейін бірнеше мәрте мектепшілік қалалық жарыстарда топ жарған екен. Осы жарысқа дейін бізде бір өзіміз клубымыздағы бір блиц сияқты бір турнир болған. Осы турнирдан орын алып осы жарысқа өттім. Осы турнирға дейін бізде онлайн турнир болған, Мексика қаласымен ойнағанбыз. Мексиканы ұттық, осы жарыс туралы бізге айтты. Есімі бүкіл әлемге әйгілі ұлы тұлғаның мерейтойына арналған сайыста 300-ге жуық адам бақ сынады. Олар 17 елдің намысын қорғады. Айта кету қажет, бұл турнир жасталғамайды. Оған 6-дағы балада, 60-дағы зейнеткер де қатысады. Бастысы компьютердің тілін түсініп шахмат ойнай алса болғаны, дейді білікті жаттықтырушы Татьяна Тулупова. Иордания, Мексика, Великобритания. Халықаралық онлайн турнирге Иордания, Мексика, Германия, Египет сынды 17 елдің өкілдері қатысты. Қазақстанның намысын Нұрсұлтан, Алматы, Павлодар, Қостанай және Петропавл қаласының ойыншылары қорғады. Сайыс швейцар жүйесі бойынша ұйымдастырылды. Солтүстік Қазақстан облысының құрамы 12 адамнан тұрады. Қызу дайындық жүргіздік. Облыс құрамасы мектеп оқушылары мен студенттерден тұрады. Осы орайда көкейде неге шахмат турнирі ұйымдастырылды деген сұрақ туындауы мүмкін. Бұл сауалға қалалық Әл-Фараби мектеп лицейі директорының оқу тәрбиесі жөніндегі орынбасары жауап берді. Шахматтың жетекшісі бізде өте көп белсенділік танытып отыр. Қатысатын оқушылардың саны да көбірек. Сондықтан бірінші шахматтан бастауды жөн көрдік спорттық ойындардың ішінде. Халықаралық турнирдің қорытындысына тоқталайық. Қазақстан құрамасы жалпы командалық есепте бірінші орынға ие болды. Естеріңізге сала кетейік, бұл дода осымен екінші рет өткізіліп отыр. Алғашқысы ағымдағы жылдың маусым айында ұйымдастырылған болатын. Онда отандастарымыз үшінші орынды еншілепті. Алтынай Қазихан, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.